Қалалық мәслихат депутаттары бірқатар білім ошақтарын аралап шықты. Әсіресе оқу кабинеттер мен шығармашылық зертханалардың талапқа сай жабдықталуына аса мән берді. Бүгінде оқушылардың қандай жағдайда білім алып жатқанын біздің түсіруші топта бірге барып көрген еді. Тілші репортажы. Бүгінде Сыр өңірі білім беру көрсеткіші бойынша республикада үздіктер сапында. Алайда ескі білім ошақтарын жаңалау мәселесі толығымен шешілді деуге келмейді. Жалпылама білім беру ұйымдарының ғимараты мен ондағы материалдық техникалық базаның жай-күйі жылда өзекті мәселе күйінде қалып отыр дейді депутаттар. Қала бойынша білім ошақтарының көптеген проблемалары бар. 87 жылдан бері бірнеше марта жай жөндеу жұмыстары жүргізілгенімен күрделі жұмыстар шешімін табылмаған. 43 мектептің іргетасы 1987 жылы қаланған, бүгінде мұнда 1233 оқушы білім алады. Мектептің материалдық техникалық базасы жаңа, ал ғимараттың өзі әбден көнерген. Қысқасы, күрделі жөндеуді қажет етеді. Былтырғы оқу жылының жетістігі бойынша 34 оқушымыз ОБТ-ға қатысса, соның 22-сі жоғары оқу орнының грантын жеңіп алды, 6 оқушымыз колледждің грантын жеңіп алды. Әлі де жаман емес мектебіміз, жаман деп айта алмаймыз. Сондықтан жағдай жасалған жерде терезелерімізді ауыстырып, есіктерімізді ауыстырып, санузелдерімізді, электричествомызды ауыстыруды қажет етіп тұр, енді тозығы жетіп тұр. Нағилия Асфатындағы 9-ші мектеп гимназия оқушылары да ескі ғимаратта білім алып отыр. Жыл сайын ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілгенімен мәселенің түпкілікті шешілуіне сеп болмай тұр. Мектеп төбесінен бастап қабырғаларына дейін сызаттанып жарылған, электр желілер тозған. Ал спорт залдың халі тым мүшкіл. Терезе мен еденін түгел ауыстыру керек. Халық қалаулылары білім ошақтарының жай-күйімен қатар мектепке барар жолдардың да ахуалына назар салды. Әсіресе қаланың шет аймағында тұратын оқушылар жаңбырлы маусымда балшық көшелер мен мектептерге жете алмай әлек болатын жағдайлар жиі кездеседі. Әрине проблема көп, өздеріңіз білесіздер, жыл сайын бізде ПСД дейміз, жаңыз проектный сметный документация дейміз. Кейбіреулер 16 жылды дайындалған, 15 жылды дайындалған, енді қаражаттың бөлінуіне, несіне байланысты кейбір уақыт өтіп кетеді, және оны қайттан істелінеді. Әрине сондай бір нелері бар. Бүгінгі күнде енді қазір осы біраз мектептерде сметалық документтері дайын. Және де кейбір мектептерге айтып жатырмыз, әуелі біз мектепке бүгінгі күндегі үлкен шешетін мәселені қарайық деп отырмыз. Қалалық мәслихат депутаттары сондай ақ 173-ші мектеп, 14-ші балабақша және өнер мектебін аралап көріп, күрделі жөндеу жасау қажеттілігіне көз жеткізіп қайтты. Рейд нәтижесінде аталған білім беру ұйымдарының мәселесі кезекті сессия отырысында қаралады. Айгүл Қожақова, Алина Параджан, Бөгенбай Василов, Тұрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.